қостанай облысынан ресейге өтетін шекара бойындағы қайрақ бекетінде бірнеше шақырымға дейін көліктер кептеліп тұр Көгерлердің сөзінше кезек екі сағатта бір шақырымға ғана әрең жылжиды очередная проблема пунктам пунктом пропуска қайрақ. стоим но это до утра точно будем проходить иә тасымалдаушылар тауарды уақытында жеткізе алмай тапсырысты келісімге сай орындай алмауы мүмкін мұндай жағдайда кесім шарт бұзылып қос тарапта шыңға шығынға батады мемлекеттік кірістер департаменті мамандардың сөзінше соңғы үш күнде ресейге бет алған жүк көліктерінің күрт көбеюі кепделіске себеп болуы ықтимал осыған дейін тәулігіне жүз жүз көлік өтсе қазір олардың саны екі жүзге дейін артқан дегенмен қазақстан тарапы көліктерді рәсімдеу кешіктірілмей қалыпты жағдайда жүргізіліп жатқанын айтты протяжении 13 часов біз бақылау жүргізгенде ресей жақпеттегі беттегі бейтарап аймақта он сағат бойы көліктер кептеліп тұрды яғни олар бізден рәсімделіп шыққан көліктер бірақ әрі қарай ресей шекарасына өте алмай тұр сондықтан қазақстан тарапы көлікті өз жағынан рәсімдеп жібергенімен алдындағы жол жабық болғасын осындай кептеліс пайда болып отыр